Бүгінгі жаңа күннің қонағы жез таңдай күміс көмей әнші Гаухар Қаспақова. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, Гаухар. Ақ таңда арнамызға арнайы ат басын бұрып келгеніңіз үшін көп рахмет. Ал көңіл күйіңіз қалай болып тұр? Рахмет шақырғандарыңызға. Көңіл күйіңіз қалай болып тұр? Керемет. Жалпы көңіл күйіңіз қай уақытта кіреді? Таңертең бе, кешке, түсте ме? Мен негізі өзімнің әріптестерімнен ерте жатып, ерте тұруымен ерекшеленетін шығармын. Ең кеші сағат 10-10 жарымда жатамыз. Таңғы 5-6-дан мен оянып, өзімнің жасайтын нәрселерімді жасап, бетімді күтіп дегендей солай басталады таңым. Таңғы 5-6-да сонда қаншама мысалы өнер жұлдыздары болды қонақта. Барлығы ең ертесі 12-де тұрамыз дейді. Иә, сүйе дейін ұйықтап жатады. Шынымды айтсам, мен де енді ерте жатып, ерте оянғаннан кейін жаңағы күш-жігерім бәрі сонда енді тасып тұрады ғой, енді таңертең оянып алдым. Содан кейін таңғы асты жасаймын, түскі асты жасаймын. Енді бір уақытта бәрін жасап қоямын. Неге десең, иә, дайындап. Содан кейін таңғы сағат 7-де балапандарымды оятамын. Неге ерте жатамыз? Өйткені балалардың ұйқысы қанбайды. 8 сағатта ұйықтау керек қой. Яғни жаңағы ерте тұрған әйелдің бір сарты деген сізге арналған мақал сияқты ғой. Сондай шығар. Енді таңға істемекші, зор дауысыңызбен дүйім жұртты таңғалдырғаныңызды білеміз. Ал отанасы ретінде отбасыңызды да таңғалдырып жүрген шығарсыз. Мысалы, аспаздық шеберіңіз қай деңгейде? Таңға ас мәзірі жайында көрермендерімізбен бөлісе отырсаңыз. Енді қазіргі кезде Құдай бере саған интернет бар ғой. Саған Құдай бере саған. Соның ішіне кіреміз де ізденеміз. Ең бастысы, соңғы кезде, жалпы айтып кетейін, неден дұрыс тағамдану жағынан дәріс алып жүрмін. Бәрекелді? Иә, тіпті суды да қалай ішу керек екенін өзінің заңдылықтары бар екен. Сонда құпия болмаса ол заңдылықтар қандай? Әр ас шердің алдында 20 минут бұрын бір стакан тірі су дейді ғой, қайнатылмаған. Соны ішесіз, сол кезде сіздің ас қазаныңыздан сөл бөлінеді екен. Сөл бөлінеді, ас қорытуға дайын болады. Сол кезде ғана сіз тамақтана бастайсыз. Тамақтанғанда да әр салған сайын 28 рет шайнау керек дейді. 28 рет шайнау керек деп сөйтіп үйретеді. Содан кейін күніне 5 мезгіл тамақтану керек екен. Көлемі әр адамның жұдырығындай болу керек екен. Асқазан ба? Жоқ. Тамақтың ба? Шетін тағамыңыздың көлемі. Содан кейін тамақтану барысында су ішпейсіз. Жарты сағаттан кейін, немесе 20 минуттен бастап суды ішесіз. Бірден емес, әр 10-15 минут сайын бір ұрттап, екі ұрттамнан ішіп отыру керек екен. Тамаққа дейін су, тамақтанғанан кейін су. Кәдеге жарар, керемет кеңестер болды ғой. Содан кейін ол не дейді ғой? Жаңағы терінің дененің салбырамайтынына өзінің септігін тигізеді екен. Босамауына. Иә, босамауына. Мен жаңа сіз студияға кірген кезде бір ыдыста су көрдім. Ол су ма, жоқ, соқ? Су. Күні бойы сол суды ішемін. Құшақтап жүремін. Енді осы су туралы тақырыпты бастап кеттік. Мен де бір кеңесімді айта кетейін. Негізі көптеген диетолог мамандар суға жаңағы лимонды қосып ішу керек дейді. Сонда асқазанға да, адамның ағзасына да, терісіне де пайдасы шаш етектен болады деп жатады. Иә, оны мен де естіген болатынмын. Түске дейін бір жарым литрлік құтын ұстап алып жүремін. Түскі асты ішіп алғаннан кейін, жарты сағаттан кейін екіншісін толтырып алып ішемін. Керемет. Балаларыңызға қалай осындай үйреттіңіз бе? Балаларымды да осындай неге дұрыс тағамдану тәртібіне. Иә, тәртібіне бейім деп сөйтіп тәрбиелеп жатырмын. Неге десеңіз, енді өзіміз кезінде тәттісі бар ма, қуырылғаны бар ма, оның ағуызы бар ма, белогы бар ма, барлығын араластырып жей беретінбіз. Ал қазір қалай жейсіз? Енді қазір көмір суды
күндізгі 12-ке дейін жеуге тұрсамын. Көмір су жегенде де көкөністен жасалған салаттарды қосып жеймін. Сіздің біліміңізге таң қалып отырмын. Болашақта әнші тастап диетолог болып кетпейсіз ба? Енді білмеймін. Өзімнің жанұямның диетологы болмасам. Қызықты сұхбатымызды шамалы минуттар деген жалғастырамыз орғай, иә? Иә, дұрыс айтасыз, Рахман аға. Бейне сюжетке кезек бергеніміз дұрыс болады. Ермахан Ибраимов балалық шақтағы суреттерін жиі қолына алады. Спортшының айтуынша, тәтті армандар, аңқау, арманшыл жас баланың үлкен үміттері. Қызықты көңілді сәттердің басым бөлігі осы балалық шақпен байланысты болса керек. Бала кезімдегі ең алғашқы Алматы қаласына келіп, айтады ғой, орыс баласы мен спарринг ойнаған. Мен бокста солақаймын. Солақайға мен тұра қалған кезде, ол орыстың баласы маған сұрақ қойған. Ты что, левша деп? Мен айтамын, мен не емеспін, левша емеспін, мен Ермаханмын деп. Ермаханмын деп. Соны айтқаным бар, сонда елдің бәрі күліп жатыр. Менің орысша білмегендіктен бұл ғой. Левша деп сұрайды, менің ойлайымды бұл не? Леша деп тұрмамаған. Дәл сол кезде бала Ермахан айналасындағылардың не үшін күліп жатқанын түсінбеді. Бұл оқиғаның да кейін бүкіл қазақ жұртына мәлім боларын да білмеді. Дегенмен сол кездің өзінде-ақ. Мен бала кезімнен өзіме не дейді ғой, үлкен мақсаттар қойған. Сол кезде мысалға бәлкім трамвайдың ішінде немесе троллейбустың ішінде келе жатам, менің арқамда сумка. Сол кезде мен жан-жағыма қарап, адамдарға, жан-жағымдағы тұрған адамдарға қарап ойлайтын, мына адамдар білмей тұр. Олардың арасында кім тұрған, болашақ олимпиада чемпионы тұр деп. Бала күнінде орыс тілінен шорқақ, алайда арманы асқақ болған Ермахан бүгінде елінің мақтанышы. Орыс тілінен де сауаты 100%. Көпті көріп айтар тағылымды әңгімелері, өзгелерді рухтандыратын боксшы бірде байқаусызда бапкерінің де көзін көгерте керек. Бапкерімменен, тренерімменен болып жатқан жағдай, мысалы тренер маған лап ұстап жатыр. Лапын ұстап, енді бетіне айналып кеп, оң қолымен ұр деген кезде, мен жаңа оң қолыммен ұрып қалған кезде, ол жаңағы лапсынан мимо кетіп, тренеріме тиіп, тренерімді кішкене есеңгіретіппен жіберген жағдайым болған. Көзі көріп қалды. Сөйтіп, бір-екі апта көзі көріп, маған ай, сен оң болғансың деп. Спортшының айтуынша, адамның көңілді жүрі қызықты жайттарды басынан жиі өткеруі, ол тек адамның өзіне ғана байланысты. Біріншіден ашық болуың керексің. Көңілің ашық болу керек. Елдермен қарым-қатынасың өте жақсы болу керек. Сонда ғана адамның өмірінде көңіл сәттер жиі болады. Айтады ғой, әңгімешіл болуыңыз керек. Анекдот айта білуіңіз керек. Әңгімені тыңдай білуіңіз керек. Адамдармен араласа білуіңіз керек, бір сөзбен айтқан кезде. Сонда өмірде көңіл сәттер жиі болады деп есептеймін. Көңілдеріңіз көтеріңкі, көңілді сәттеріңіз көп болсын. Индира Ысқақова, Елнұр Қасиман, арнайы жаңа күн үшін. Ал қымбатты көрермендер, бейне сюжет көңілдеріңізден шықты деген ойдамыз. Естеріңізге сала кетейін, сіздер жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Және де бүгін біздің студиямыздың қадірді аяулы қонағы әнші Гауһар Қасымбақова. Әрине, өзімізге керемет, сіздерде мағлұмат алған шығарсыздар. Енді мынау спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Спортқа қалайсыз? О жағынан да құралақан емеспіз. Жаңа жоғарыда айтып кеткендей, балапандарымды таңғы сағат 7-ден оятып алып, айкидо секциясына алып барам. Сол жерде, сол уақытта көрші залда шығыс биімен айналысатын... Үйірме бар, топ бар. Топ бар. Соларға қосылып би билеймін. Содан кейін күнара жалғыз өзім барып, енді денемнің сымбатын жақсарту мақсатында неге қатсам, бассейнге барамын, суда жүземін. Ал би болғанда қандай би? Шығыс би. Шығыс би мен. Бөксе би мен. Негізі әйел адамға өнер мен шаңырақтың шылбырын бірге ұстау оңай емес деп жатады. Сонда сіз барлығына қалайша уақыт табасыз? Шынымды айтсам, біздің жалпы біздің қазақ әйелдерінің мүмкіншіліктерінде шек жоқ деп айтуға болады.
Енді әрине алғашында сәл қиынырақ болды. Барлығын өзімнің мойныма жүктеп алып, бір қолыңда коляска болса, бір қолыңда бала, жетегінде тағы да балаң, сөйтіп аузында мусор. Ал енді күйбең тіршіліктен енді шығармашылыққа қарай ауысайық, өйткені шығармашылық адамы бізде қонақта. Сонымен енді айтқым келгені, уақыт өте келе уақытты артқа тастаған кезде балаларың да өседі дегенде, балалар өсе келе барлығы жеңілдей береді екен. Қазір барлығы енді баяғыдағыдай емес, жаңа жеңілденіп келе жатыр. Бәрекелді. Кейін рахатын көресіз ғой өскеннен кейін, солай емес пе? Ал енді шығармашылық адам болғаннан кейін көпшілік қауымда сіздің шығармашылығыңыз қызықтырады. Не жаңалық бар, қандай жоспарлар бар болашақта? Осыдан бір ай бұрын әріптесім қобызда ойнайтын Ғазизаны барлықтарыңыз білесіздер. Сол Ғазиза екеміз «Дос іздедім» деген әнді жазған болатынбыз. Енді соған бейне баян жасасақ па деген сондай жоспар құрдамыз. Одан да басқа жаңа әндер келіп жатыр, барлығын жинақтап, ән таспа қылып ұсына жатармын болашақта. Тамаша, асыға күтеміз. Енді анасына қарап, таңдайына дауыс бұйырған балаларыңыз бар ма? Енді әр баланың табиғаты әр уақытта оянады. Менің мысалға дауысым 12 жасында пайда болды. Енді бала бақшада ән салып жүрді бұлай. Бала дауыспен, ал жаңаға айқайлап. Кәсіби түрде 12 жасында. Кәсіби түрде 12 жасында пайда болды. Бәлкім солай қалыптасатын шығар, негізі ұлым ән айтылған кезде екі құлағын жауап алып. Жасы нешеде, балаларыңыздың жасы нешеде? Қызымның жасы 8-де, ұлымның жасы 5-ке толады. Ал қызыңыз әнге қалай қарайды, ұлыңыз құлақты жауап айтпаңызшы деп өтінеді? Айтпаңызшы деп өтінеді, бірақ өзінің несі бар сияқты, икемі бар сияқты. Бірақ олын мойындағысы келіп тұрған жоқ. Иә, мойындағысы келіп тұрған жоқ. Сонда балалар болады ғой енді. Дұрыс. Ал қызым керісінше қызығады, ән айтқысы келеді, бірақ сол нотадан ауытқып басқа жақты жүреді. Табиғат бермеген яғни. Енді бермеген деп айтуға да болмайды. Әлі ертерек шығар бір нәрсе деп айтуға. Сөйден кейін ашылатын шығар. Жақсы, жақсы. Ал енді сіздің уақытыңыз бола бермейді. Арнай енді шақырып қонақ қылғаннан кейін, сіздің қонақ кәдеңізді біз сұрамасақ, біз үшін үлкен сын. Ие. Әдемі бір әніңізді тыңдасақ көпшілік. Жақсы, жақсы, орындап берейін. Қырғыз композиторы Түгелбай Қазақовтың әні «Жамғырды» орындап берейін. Жамғыр төкті еч басылбай, біз кел аттық күл чал болып, жыл қараға көз ашырбайт, бет алдыдан шамал соғып. Жамғыр төкті еске түштің, алыс қалған жаштығындай. Сағынтасың жүректе сіп, қолдан ұшқан аққуымдай. Күн күркіріп жамғыр төкті, ошо күндер қайда кетті. Жаштығымдай жеке чегіп, қайрылбастан қайда кетті. Күн күркіріп жамғыр төкті, ошо күндер қайда кетті. Жаштығымдай жеке чегіп,
қайрылбастан кете. Жаңағы күтіміме арнасам, түстен кейінгі уақытымды шәкірттеріме арнаймын. О, керемет, керемет. Иә, расында да. Гауһар ханым, енді біздің көрермендерімізге айтар тілегіңіз бар болса, әрине, құрметті көрермендер, әрбір атқан таңдарыңыз қуаныш сыйласын. Күлімдеген күнмен бірге оянып, таңғы дәрумендеріңізбен жаттығу жасауды да ұмытпаңыздар. Көп рахмет. Керемет. Енді өкінішке орай біздің эфиріміздің уақыты шектеулі, сондықтан Гауһармен қоштасатын уақыт та келіп жетті. Гауһар, осылай барлығына үлгеріп, жүре беріңіз, өнерде талай биік белестерді бағындыра беріңіз. Тек қана жақсы күнде жолығайық. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямыздың қадірлі аяулы мейманы болған жез таңдай әнші Гауһар Қасбақова.